Алматы қалалық ішкі істер департаментінің мәліметінше қаладағы ірі даңғылдарда жылдамдықты 80-нен 60-қа төмендеткен сәттен бастап көшедегі қозғалыс едәуір жақсарған. Жаңа ереже қабылданғаннан кейінгі 3 күнде бірде-бір жол-көлік оқиғасы тіркелмеген. Айта кетейік, соңғы жылдары мегаполистің жоғары жылдамдық рұқсат етілген көшелерінде көлік апаттары жиі орын алатын. Әріптесіміздің бейнематериалына назар аударайық. 2012 жылы шығыс айналма жолы іске қосылғанда жүргізушілерге автодаңғылда сағатына 80 шақырым жылдамдықпен жүруге рұқсат етілген еді. Бірақ қызуқанды жүргізушілерге бұл да аздық еткен сыңайлы. Аталған жол бөліктерінде көлік апаттарының саны жыл сайын артқан. Мысалы, 2016 жылы 76 жол көлік оқиғасы тіркелсе, 2018 жылы бұл көрсеткіш 100-ден асқан. Қаламыздағы автокөліктердің саны да көбейіп түсті. Қаламызға күнделікті кіріп шығып тұратын автокөліктердің саны да көбейе түсті өзге өңірлердің. Сондықтан бұл жол жүру жағынан тұрақтандырмасақ, ахуалды жапа шеккендердің саны одан да көбейе түсуі мүмкін. Өткен жылы мегаполисте 4,5 мың көлік апаты тіркеліп, онда 120 адам көз жұмған. 5 мыңдай жүргізушімен жаяу жүргінші ауруханаға түсті. Жолдардағы бұл жағдай полицейлерді жаңа ереже енгізуге мәжбүрледі. Бұл шешім үшін қала билігі біраз сынға да ілікті. Ну, 60 болмайды ғой ол Аль-Фарабиде. Трасса скоростной 80 болады негізі, сол 80-ді айтып қойса деймін. Қаланың ішіме шет жағы ол обезной ғып қойды ғой, не үшін қойды сонда? Мне удобно было 80. Маған 80 шақырымдық жылдамдық ыңғайлы еді. Саяжайға айналма жол арқылы барамын. 80-мен жүрсем де жол тәртібін ешқашан бұзған емеспін. Арада бір апта өтіп, жаңа жол ережесін қолдайтындардың қатары көбейе бастады. Это повлияет в лучшую сторону. Жаңа ереже жақсы өзгерістерге әкеледі. Қала бойынша бірдей орташа жылдамдық болғаны дұрыс. Бұл жол апатын азайтады. Это мое субъективное мнение, что... Менің ойымша бұл дұрыс шешім. Себебі кейбіреулер сағатына 60 шақырым жылдамдықпен жүруге үйренген. Ал енді біреулер діттеген жеріне тез барғанды қалайды. Сондықтан жолда жүру жылдамдығын теңестірсе, бәрі дұрыс болады. Мамандардың зерттеулеріне сүйенсек, үлкен даңғылда жылдамдық тәртібін 20 шақырымға азайту жолда жүру уақытын 2 минутқа ғана ұзарта деген. Сондықтан осы аз ғана уақыт жүздеген адамның өмірінен қымбат емес екенін есте ұстаған жөн. Гүлжан Көленқызы, Асқар Серғалиев, Мұхит Құдықбаев, хабар 24, Алматы.